Бұдан соң Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова Ахмутинов жеке кәсіпкерлігінде болды. Онда елордалық мейман өндіріс ошағының жұмысымен танысып, еңбек ұжымымен кездесті. Кәсіпорында жасалған жағдайларды байқап, жұмысшыларға әлеуметтік бағдарламалар жайлы айтты. Бұл Ахмутинов жеке кәсіпкерлігі. Өндіріс ошағы ағашты қайта өңдеумен және қайыңнан түрлі бұйымдар жасаумен айналысады. Мұнда тауардың 50 аталымы бар. Олардың біразымен кәсіпорын басшысы елордалық мейманға таныстырды. Өнімдердің арасында ұлттық нақышта әзірленген кеселер, астау, жер үстелдері бар. Әбішсен Назарбаев айтып отыр ғой, ел санасын көтеру керек. Балалар болсын деп. Бесікте істейміз. Мынау адамдарымыздан келеді. Өзімізде бесікте жатып жүрміз ғой. Қазір қайыннан да. Әрбір мына бүгінгі қалғаны вообще бір жұманың ішінде бір мен 15-20 біздің облыс алып тұр бесікте. Кәсіпорын қалдықсыз өнім шығарады. Түрлі бұйымдарды әзірлегеннен кейін ағаш жоңқасынан пилет өндіріледі. Бұл евро отын экологиялық тұрғыдан таза, жылу тиімділігі көмірден кем емес. Бір тоннасы 25 мың теңге. Негізінен Қарағанды облысы мен Алматы, Астана қалаларына саудаланады. Өндіріс ошағымен танысып болғаннан соң Тамара Дүйсенова жұмысшылармен кездесті. Бұл жерде аймақ басшысы Құмар Ақсақалов өңірде еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің күндері өтіп, мамандар еңбек ұжымдарымен жолығып, заңнамадағы өзгерістерді түсіндіргендігін айтты. С сегодняшнего дня медицинское страхование внедряется. Бүгіннен бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жұмыс істей бастады. Қазір зейнетақы, еңбекақыларға жаңашылықтар енгізіліп жатыр. Арнайы тексеріс өңірімізде жалақының төмен екендігін көрсетті. Қазір жұмыс берушілермен бұл сұрақты бір жақты ету мақсатында сөйлесіп жатырмыз. Еңбек ұжымына министр отбасыда бала дүниеге келгенде мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақы жайын айтты. Бүгінде жанұяда бірінші, екінші және үшінші бала үшін 86 мың теңге беріледі. Төртінші бала дүниеге келсе, осы бірінші елден бастап 142 мың жүргек бұл дейміз ғой, бір реттік жәрдемақыны беріп жатырмыз. Басқа да енді балаларға қосымша көмекті жаңа басшыларыңызға айтып жатырмын, егер де жастар келіп жатса жұмысқа, біз 6 айға шейін мемлекет төлейді еңбекақысын, алып осыны мен үйретіңіздер жұмыстан. Өз жерде қалар, болмаса басқа жерге барып жұмыс істер деп әлеуметтік қызмет орындарын ашып жатыр екен. Өндіріс ошағында 75 адам еңбек етеді. Жыл сайын 4-5 жұмысшы шипажайларға демалуға жіберіледі. Кәсіпорын басшылығы қызметкерлерге үй тұрғызып берген. Бүгінде 11 пәтерлі 7 баспана бар. Біз районда жұмыс болмай осы жерге көшіп келіп, осы жерде 10 жылдай болды жұмыс істеп жатырмын. Осыдан бір 4 жыл бұрын үй алдым осы кісінің арқасында. Риат Шони, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.